Сәлеметсіздер ме, 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Яғни 3-ші бөлімнің жалғасы модуль 3 values құндылықтар тақырыбы 22-23 беттер 22-23 pages. 3C reading оқылым бөлімі. Бірінші жаттығу read exercise 1 read and complete Jenny's diary. Оқы және Jenny'дің күнделігін толтыр дейді. Бұл жерде Jenny'дің өзінің бір күн немен айналысатыны жайына айтқан болатын. Мына жерде оның күнделігі бар. Сол күнделікті текстке қарап толықтыруымыз керек. Бірінші, яғни 7 AM, 7 AM, 7-де gets up and take flash for a walk. Яғни осы сөздің бәрін мына жердегі сандар бойынша бос орындарға жазып шығамыз оқушылар. Келесі екінші жаттығу exercise 2 read the text again and answer the questions. Тексті қайтадан оқы және сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші сұрақты оқимыз. What does Jenny do in her free time? Jenny бос уақытында немен айналысады дейді. In her free time, бос уақытында Jenny finds homes for animals. Жануарларға үй іздеумен айналысады дейді. Екінші, does Jenny get up at 8 o'clock? Jenny 7-де тұрады ма дейді. No, she doesn't. She gets up at 7 o'clock. Ол 8-де емес 7-де тұрады дейді. Келесі, when does Jenny go to the animal shelter? Jenny goes to the animal shelter at about 3:30 on Mondays, Wednesdays, and Fridays. What does she do there? Ол онда не істейді? At the animal shelter, Jenny speaks to families and chooses animals for them. She also cleans cages, walks the dogs, and looks after the sick animals. Яғни ол жерде ол жануарларды іздеумен, оларға отбасы тауып берумен және оларды емдеумен айналысады дейді. What time does Jenny go home? Jenny goes home at about 7 o'clock. Үйге қашан қайтады дейді. Ол 7-лерде үйіне қайтады дейді. What does she do after dinner? Кешкі астан кейін не істейді дейді. After dinner, Jenny does her homework. Ол өзінің үй тапсырмасын орындайды дейді. Does she go to bed early? Ол ерте ұйықтайды ма дейді. No, she doesn't. She goes to bed at about 11:30. 11:30-да ұйықтайды дейді. How does she feel in the morning? Ол азанда өзін қалай сезінеді дейді. In the morning, she usually feels really tired. Сондай шаршаңқы сезінеді дейді өзін. Осылай сұрақтарға жауап береміз оқушылар. Келесі 25-ші бет, 3-ші жаттығу exercise 3 read the text, текст оқы дейді, and mark the sentences true or false. True or false-ты орында дейді. Дұрыс дұрыс еместі орындауымыз керек. Бірінші оқимыз. My name is Leela Jeffrey and I am 70. Менің есімім Leela Jeffrey дейді. Мен 17-демін дейді. I am from Mumbai. Мен Мумбайдамын дейді. Индиядағы. There are 5 people in my family. Менің отбасымда 5 адам бар. My father, mother and 2 brothers and me. Анам, әкем, 2 ағам және мен дейді. My parents are called Anand and Ramia. Менің әкем мен анам есімі Ананд пен Рамия дейді. My father has got a restaurant. Менің әкемнің рестораны бар дейді. My brothers Ravi and Vijay. Менің ағаларым Рави мен Vijay дейді. And the teachers, олар мұғалімдер дейді. And me, мен ше дейді. Well, I am a student. Өте жақсы, мен студентпін дейді. I am a student at Vijay school. Vijay'дің мектебінде. And I love playing cricket. Және мен крикет ойнағанды жақсы көремін дейді. In fact, шындығында we all love sports in my family. Біз отбасымызбен спортты жақсы көреміз дейді. Our favorite food is vegetables. Біздің сүйікті асымыз ол көкөністер дейді. Especially Bengal butter дейді. My family and I would love to welcome you into our home. Мен және менің отбасым жақсы көреміз біз дейді. Бізге қош келіп тұр дейді. Енді біз астындағы true or false-ты орындаймыз. Бірінші, Leela is 17 years old. Ол 17 жаста ма дейді. Ол 17 жаста. True дейміз. Келесі, there are 5 children in the Jeffrey family. Jeffrey отбасында 5 бала бар дейді. Яғни ол қате, 5 адам бар. 3 бала бар, яғни 2 ағасы және де қыздың өзі. Бұл жерде қате false болады. Leela's father owns a restaurant.
Лиланың әкесінің өзінің рестораны бар дейді, яғни ол дұрыс, true. Leela's favorite sport is football. Лиланың сүйікті спорты ол футбол дейді, ол қате, ол крикетті жақсы көреді. Сол үшін false болады. Келесі, the Jeffrey family loves eating vegetables. Jeffrey отбасы көкөніс жегенді ұнатады дейді, ол расымен де true болады. Келесі, төртінші жаттығу, exercise 4. Listen to Sally talking about her friends' favorite activities and match the people to the activities. Яғни бұл жерде тыңдауымыз керек. Sally'дің досымен бірге айналысатын істер жайында тыңдауымыз керек және сәйкестендіруіміз керек. Бірінші, Debbie, Henry, Georgia, William, Lucy берілген тыңдалымда. Debbie айналысады, яғни ол G, go to the gym, гимнастикаға барады екен. Henry айналысады, go jogging дейді. Georgia ол айналысады, take the dog for a walk, итті серуендетеді дейді. William ол surf the net. Lucy paint, сурет салады екен. Енді осы жаттығудың жауаптарын жазып аламыз. Келесі бізде 5-ші жаттығу, exercise 5, vocabulary дейді. Qualities in a friend, fill in, fun, friendly, helpful, honest, kind, loyal. Осы сөздерді бос орындарға жазып шығуымыз керек. Бірінші, the first, he always tells the truth. He is honest. She makes me laugh with her jokes. She is fun to be with. She always brings me presents. She is kind. He likes to be with other people. He is friendly. He keeps all my secrets. He is very loyal. She is always there when you need her help. She is helpful. яғни адамдарды сипаттау, қандай екендерін сипаттап жазуымыз керек болатын. Келесі 6-ші жаттығу, listen and write the activities. Тыңда және іс-әрекеттерді жаз дейді. Saturday, morning, afternoon, evening. Таңертең, түсте, кешке тыңдалым бойынша жазуымыз керек. The morning, have breakfast, play piano, go to dance class. Яғни азанға таңғы асын ішеді, пианино ойнайды және би классына барады екен. Afternoon, түсте, take the dog for a walk. Итті серуендетемін дейді. Go to the gym, гимнастикаға барамын. Have lunch дейді. Түскі ас ішу. Evening, кешке, meet friends, достармен кездесу дейді. Go to cinema дейді. Кинотеатрға бару дейді. Осымен оқушылар, бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.